Еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев Қытай Халық Республикасының ең жоғары дәрежелі достық орденмен марапатталды. Оны елбасына Си Цзиньпиннің өзі салтанат түрде табыс етті. Көрші елдің мұндай дәрежедегі марапаты енді әлемде тек екі саясаткерде бар. Бүгін тұңғыш президенті Бейжіңдегі халық жиналысы үйінде Қытай төрағасы құшақ жая қарсы алды. Көшбасшылар кейін екі жақты кездесу өткізіп, әріптестік көкжиегін кеңейте түсетін мәлімдемелер жасады. Рауан Мыңбаев рет-ретімен баяндайды. Алтын әрі аспан түстес, негізгі элементінде бейбітшілік құсымен жер шары белгіленген бұл нышан Қытайдың достық ордені. Еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевқа Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин осы марапатын ұсынып құрмет көрсетті. Оның өзіндік жөні бар, өйткені Қазақстан мен Қытай әріптестігінің дамуы мен арадағы тауар айналымының артуына және қос халықтың тату көршіге айналуына елбасы қосқан үлес қомақты. Бүгін біз Қытай халқының үлкен досы, бұрыннан келе жатқан ниеттесі Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевқа достық орденін беру үшін жиналып отырмыз. Өйткені ол бүкіл әлемде зор беделге ие. Біздің елдер арасындағы стратегиялық байланыстың негізін қалаушы, әрі оның қозғаушы күші. Нұрсұлтан Назарбаев пен Қытай басшылары арқылы әріптестігіміз жоғары деңгейге көтерілді. Мәселен, біз бәрінен бұрын шекара мәселелерін шешіп алдық. Жалпы ұзындығы 1780 шақырымды алып жатқан шекара сызығының бойынан тек достықтың лебесі. Достық Қытай билігінің шетел азаматтарына беретін мемлекеттік деңгейдегі ең жоғарғы ордені. Шығыс көршіміз оны кез келгеннің кеудесіне тағып, уысына ұстата бермейді. Мұндай марапат Қытаймен жоғары деңгейде байланыс орната білген Ресей президентінде, енді міне елбасында ғана бар. Қытай Халық Республикасының жоғарғы мемлекеттік наградасы достық орденімен марапатталу мен үшін өте зор мәртебе. Сіздерге осы ерекше ілтипат белгісі үшін шынайы алғысымды білдіремін. Бұл награданы Қытаймен жан жақты стратегиялық әріптестіктегі дамытуға берілген жоғары баға деп есептеймін. Солай қабылдаймын. Мен 1992 жылы дипломатиялық қатынастар орнатылған алғашқы күндерден бастап тәуелсіз Қазақстанның Қытай елімен ынтымақтастығы нығайту үшін жұмыс жүргізіп келе жатқанымды айта кеткім келеді. Ол кезде екі арада ешқандай қатынас жоқ еді. Совет үкіметінің көздері алдында Қытай менен Совет одағының арақатынасы да жақсы болған жоқ. Бүгінде біз сіздің мемлекеттеріңізбенен өзара сенімге негізделген және тату көрші ретінде арақатынастың қалыптасқанына қуаныштымыз. Біздің қатынастарымыз екі ел арасындағы қатынастардың басқа елдерге үлгісі болып танылады. Си Цзиньпин бұл марапатты табыс етер алдында тұңғыш президенттің әлемдік саясаттағы рөліне тоқталды. Ол қос ел арасындағы байланысқа ғана емес, тұтас Орталық Азия мен Қытай әріптестігіне кең жол ашқанын айтты. Сондықтан Нұрсұлтан Назарбаев әлемдік деңгейдегі саясаткер деп көрші ел басшысы. Елбасы тәуелсіздік жылдары Қытайдың барлық төрағасымен өзара байланысты сақтап, әр жылдары жаңа деңгейге көтере білді. Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымының негізін қалады. Сондай-ақ ол Азиядағы сенім шаралары және өзара іс-қимыл жөніндегі кеңестің құрылуына бастамашы болды. Нұрсұлтан Назарбаев 2013 жылы мен ұсынған жібек жол саясатын қолдады. Содан бер Қазақстан мен Қытай көптеген жобаларды қолға алды. Өсіп өркендеу жолында байланысымыз беки берсін. Қытай мен әріптестік қашанда маңызды, тек оны стратегиялық сипатта дұрыс бағытта дамыта білу қажет, деді елбасы. Өйткені шығыстағы көршіміз әлемдегі екінші экономика. Қытай жағынан біздің елге 19 миллиард доллар инвестиция, сауда саттығымыз 12 миллиард доллар. Бір белдеу, бір жолдың арқасында неше түрлі жолдар салынды, аэропорттар салынды, теңіз порттары салынды. Қазақстан арқылы Қытайға мұнай құбыры, газ құбыры, темір жол, автокөлік жол, авиация барлығы орнатылды. Бұның барлығы жоқ болатын. Осының барлығын біз сізбенен бірге істедік. Біз арқылы біздің көршілеріміздің барлығы осындай қарым-қатынасқа ие болды.
Елбасы стратегиялық серіктес елдің басшысын қонақ жайлық танытып, жылы қабылдаған үшін алғыс білдірді. Бұл соңғы 6 жылда қос ел басшысының 20-шы кездесуі. Мемлекеттер арасындағы серіктестік жоғары деңгейде, стратегиялық бағытта көзқарас бір, мәміле ортақ. Бұл жолды келіссөз табысты болды. За годы независимости я работал с Китайской Народной Республикой, чтобы достичь такого уровня дружбы, взаимопонимания, какой сейчас есть. За это время нерешенные все вопросы решены. Мы описали границу, граница стала границей дружбы, мы повысили доверие, и мы с вами, я с вами сегодня встречаюсь 19-й раз. Это говорит о динамике наших переговоров, и в связи с этим прошло наше сотрудничество. Форум барысында сіз ұсынған бастамаларды біз жан-жақты зерделейтін боламыз. Осы жол Қытайға 25-ші рет келіп отырсыз. Соның арқасында Қытай мен Қазақстан әріптестігі бірегей кейіпкенді. Нұрсұлтан Назарбаев пен Си Цзиньпиннің кездесуі арқылы екі ел үкіметі бірқатар салада ынтымақтастығын арттырды. Елбасы сапар аясында кедендік салада маңызды құжаттарға қол қойылды. Фитосанитарлық және карантиндік талаптар бойынша таза өнім өндіретін қазақстандық кәсіпорындар Қытайға еркін тауар тасымалдауға мүмкіндік алды. Ұн мен ет бойынша келісімге келдік. Ол біздің сертификация туралы келісім. Енді Қазақстанның бизнесмендері осы тауарлармен Қытайдың нарығына еркін қол жететін болады. Бұрын әртүрлі кедендік кедергі болса, осыдан бастап ешқандай ондай кедергі болмайтын. Енді жазда біз сүт бойынша осындай келісімге келеміз. Деп жоспарлап отыр. Жылдың соңына дейін майлар бойынша. Осымен тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың Қытайға жасаған сапары қорытындыланды. Миллиардтар елі қазақ көшбасшысы мен оның делегациясына деген сый құрметін аяған жоқ. Қазақстан үкіметі де өзіне қажеттіні ойлап, тиімді келісімдерін ала қайтты. Бастысы, біздің елдің кәсіпкерлері мұнда еркін сауда-саттық жасасуға мүмкіндік алды. Стратегиялық әрі тату көршілік сипаттағы серіктестіктің тиімді жағы осы. Рауан Мыңбаев, Жандос Бидабаров, Айдос Серікболлы және Хасен Омарқұлов, Қытай астанасы Бейжіңнен.